Ул бизге буны жилге берген жок, бизге мына жумусту берди деп. Ана агородта эч ким жок. Ана участкеде турган жок, ал көшүп келген жок. Участкеге егип тастаган жемистерди. Сол жемистерден жек деп чагырттери сурасам, буну бизге жилге берген жок. Бизге мына жумусту силге берди. Ана жилге түсүп калгандан бир он гана жетеп айтты дейт. Өз жеген жок. Соның үшін Аллах Субхану ва Тағала кешегі советтің уақытындағы біздердің ата-бабаларымыздың жылап өткен дұғаларының нәтижесі сіздердің бізге осындай күндерге жеткізді. Енді бұл осы уақыттарда намазды берді Аллах Субхану. Намазды тұрған кезде намазды толық оқиық. Оны тұрғызайық. Ол сол кезде біздерді бұзақылықтардан қайтарады екен. Ақимыз солата инна солата танха анил фахшай вал мункар дегенде анил фахшай деген бұзақылықтардан вал мункар қарамыз деді. Ал ол тият, ол намаз қандай намаз? Сіз тұрғызған намаз тият. Намаздағы ең үлкен мақсат не екен? Бұзақылықтардан тыйылу екен. Харам істерден тыйылу екен намазды орындаудағы ең үлкен мақсат. Пайғамбар алейхиссалату вассалам өзінің пайғамбар болып жіберілген кезіндегі ең үлкен міндетті өзінің мына сөзіменен біздерге сызып берді, шектеп берді. Қандай сөзіменен? Иннама буисту ли утаммака мин ахлак. Ең көркем мінездерді толық қошы мен пайғамбар болып жіберілдім деді. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın minizden artık minizci oldu. Kur'an-ı Kerim'de Allah Subhanahu wa Taala ve inneke le'ala kulukun azim. Siz yen körken minizci yesizdir. Yen körken minizci yesizdir. Bizlerge örnek alanımız kimden? Sol sürekli Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan. Lekode kâne lehum fî rasûli lehi usvetun hasene. Rasûlunda Allah'ın peygamberinde sizlerge jaksı örnek var. Міне сол пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям сіздермен бізге қажылықтың қиын ибадат екенін түсіндіріп әл-хадж хуа машаққату деді. Қажылық бұл қиыншылық деді. Біз ойлаймыз, қазір біз немен келіп жатырмыз? Ұшақпен келіп жатырмыз. Таңертең міндіңіз самолетке кешке түстіңіз мына жерде. Менің әкемнің әкесі Ұсман әжі рахма алла рахмет алсын, сол кісі қажылыққа келген кезінде 1916 жылы келген. Сонда 1916 жылы келген кезінде ол патшалық Россияның уақыты деді. Сонда ол кісілер қажылыққа келген кезінде Ресейге барып, Ресейден Қара теңізден кемеге отырып айналып келген. Үш айда келген осы қажылыққа. Сонда қайтарда жаяу айтқан 6 айда барған. 12 адам болған, біздің ауылдан шыққан 12 адам болған. Сол 12 адамнан біреуі ауырып қалып, соны ауылға шейін көтеріп барған. Біздер самолетке қазір мінейін деп жатырмыз. Бір сағат немесе 10 сағат. 10 сағаттан кейін самолетпен түсеміз. Сол жерде бір кішкентай қиыншылық болса, кінәлі адамды іздей бастаймыз. Кім кінәлі болған деп. Ағайындар, ең бірінші кінәлі өзімізден іздеуіміз керек. Юнус алейхиссалам қауымынан ренжіп қашқан кезінде кемеге отырады. Кемеге отырған кезінде қатты толқын болып, кеме жағындағы аударылатын болады. Сонда кемедегі адамдар келісіп, осы біздің ішімізде күнәкар бар екен дейді. Шек тастайық дейді. Кімге шек шықса, сол адамды суға тастаймыз дейді. Сөйтсе, үш рет шек тастайды. Үш рет шек тастаса, үш ретінде Юнус алейхиссаламға шығады. Бірінші шыққан кезінде қараса бетінде нұр тамып тұрған адамда, қалай бұл адам күнәкар болуы мүмкін? Бұл мүмкін емес дейді. Ана жерде отырған. Бұл мүмкін емес, бұл емес дейді. Қайтадан тастайық дейді. Екінші тастаса және сол кісіге шығады. Жоқ, бұл мүмкін емес дейді. Бұл адам күнәкар болуы мүмкін емес дейді. Үшінші рет тастайды. Үшінші рет тастағанда сол адамға шығады. Сонда Юнус алейхиссалам мен күнәкар дейді. Мен артында жолға дейді. Мен қауымымнан қашып келе жатырмын. Раббымның бұйрығын орындамасаң қауымымнан қашып келе жатырмын. Қауымымды уағыз қылмастан, қауымым итағат етпеген үшін, қарсы шыққан үшін, шыдай алмастан, сабыр қылмастан қашып келе жатырмын дейді. Сонда Юнус алейхиссаламды суға атады. Суға атқан кезінде оны балық жұтады. Балықтың қарнында 40 күн тұрады. Сонда Алла субханаһу ва тағала ол кісіге дұға үйретеді. Ла илаха илля анта субханака инни кунту минад далимин. Ла илаха илля анта субханака инни кунту минад далимин. Ла илаха илля анта. Біз деп ойлаймыз, біз бәріміз тазамыз деп. Юнус алейхиссалам айтып жатыр. Алла тағала оған сондай дұғаны үйретті. Пәк таза тек қана Алла тағала. Басқа адам пәк болуы мүмкін емес. Пәк, таза, бүкіл айыптан, кемшіліктен пәк тек қана Алла субханаһу ва тағала. Алла субханаһу ва тағалаға жаңағы
Yunus Aleyhisselam, La ilahe illa ente. Hiçbir tanrı yok, sinuğa layık yok, tıkkını senin özün kana barsın. İlla ente deken senin özün kana bar. Sübhaneke, seni barlık ayıptan kemşilikten paktaymın. Seni barlık ayıptan kemşilikten paktaymın. İnni kuntu minaddalimin, men zalimlerden boldum dedi. La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu minaddalimin. Kudüksüz elbette men zalimlerden boldum dedi. Karayız. Sonunda peygamber, peygamberler masum bulur. Peygamberler kuyacını istemeydi. Sahabalar adil bulur. Sahabalar adil bulur. Kullühüm ödül deydi. Sahabalar da boktavga, ayıptavga hiç kim haksız yok. Ötkeni Allah'ta da Kur'an'da ayıp koydu. Radiyallahu anhum ve radu anh. Radiyallahu anhum. Onlardan Allah'ta da razı buldu. Ve radu anh. Allah'tan onlar razı buldu. Yeter kıyamette bul sahabalar Allah'tan razı oldu. Allah subhanahu wa ta'ala osu dünyada onlardı peygamberimiz asrağa alıp koydu. Onların barlığı adil. Bunu sonu için ağayınlar bizler ikinci ibadatka gelsek, birinci iman, ikincisi namaz, üçüncü ibadatka gelsek oraza olsa, orazanda peygamber aleyhisselam aytat. Men lem yetaqul zur vel amala bihi vel cehla felesa lillahi hajatu fi yedi ta'amu ve şarabu. Men lem yetaqul zur kim oraza ustasa, Өтірік сөзді тастамаса, өтірікпен амал болып тастамаса, вәл жәхлә надандықты тастамаса, фәлейсе лилле хаджан фия ерде атағы ой шарабы ғой. Алла тағала мұқтаж емес оның ішуді жеуді тастағанына дейді. Алла тағала мұқтаж емес оның ішуді жеуден тыйылғанына дейді. Ораза тұтқанына Алла тағала мұқтаж емес дейді. Осы хадиске сүйеніп тұрып, басқа үш насхабта кім бір адам оразаның уақытында бұғау сөйлесе оразасы ашылып кетеді. Бір күнде бір күн ораза ұстап беру керек болады. Bizim maskamızda fazileti getip kalır. Orazasını sevap almaydı, karzdan kutulur. Karanızdır ağaylar. 30 gün bir adam ötürk söylemesi, 30 gün bir adam jaman söz söylemesi, 30 gün bir adam bir ödün aksın yemesi, 30 gün bir adam bir haram cümüşlerle istemesi, o adamı 30 gün isteyen adamı bu amaldar ne yapıp kalır? Adet yapıp kalır. Cene adamdı, tanınan basıp, kün batkan kaçıyın, aldığınızda Halal tamak dur, aldığınızda susun dur, şöl deyip dur, karnınız açıp dur, yemeyiz, içmeyiz. Niye için? Hiç kim görmüyor mümkün siz düğünüzü kırıp alıp su içseniz. Hiç kim görmüyor mümkün siz tamak yeseniz. Bırak siz Allah Teala görüp dur deyiz. Allah Teala sizge sonu üretir. Hiç kim görmeyi durgan kezdeyen buzakalık istemiyordu üretir sizge. Siz buzakalık demez, siz halal nerseyeni yemeyi durs. Halal nerseyeni içmeyi durs. Bir gana nemen Allah Teala kaytargan Allah Teala meni körüp tur dep. Mine kanday tarbiya? 30 gün bu tarbiyeni algan adam kanday boladı ol? Jäne zekat beringler deydi. Zekat beringler deydi. Baylarga aytadı bunu. Baylar zekatin beredi. Zekatin bergende bu zekatlar kanday dese, bu zekatlarni bizler kaltamızdan aldatın salıklar men şataştırmamız kerek. Kaltamızdan hükümet salık alat, namak alat. Biz o men onu şataştırmamız kerek. Salık, nalok degen nerse memleketin altındagı bir neңiz borışыңız. Onu beriңiz kerek. Bırak o men şataştırmamız kerek dep ne üçin aytıp atırmız? Salıkты beres sizge eşkanday sawap jazılmaydı. Bırak memleketin altındagı mindetiңizden kutulasız. Onu elbette beriңiz kerek. Endi zekatiңizni bersеңizşi. Zekatiңizni berseңiz, bu zekat Allah Taala'nın altındagı borışыңızdan kutulasız. Ekinşi zekat sizin malıңызды paktaydı, tazalaydı. Üçüncü zekat sizin yerden cennette aldığınızdan çıkadı. Ahirette aldığınızdan çıkadı. Sizi cennete kırmızı sebep bulandı. Karanız, yerinde beşinci bundan kajılığımız. Kajılıkta jana ayıp ötket kürmet kajılar. İnşallah bizler yerden şaytanga üçüncü gün tasatamız. Sonundan kayıtamız. Kur'an-ı Kerim'de Allah Subhanahu wa Taala فَمَنْ تَعْجَلَ فِي يَوْمَيْنِ فَلَا اِثْمَ عَلَيْهِ Oman tekhara fele ismale liman ittaqa. Kim sol tastı 3-3 gün 2 gün jatıp 3-3 gün atıp qaytsa oğan eşqanday kuna joq. Joq kim 3 gün qalıp 4-3 gün tast atıp qaytsa oğan da oqası joq taqva qalgandar üçin deydi. Son üçin liman ittaqa degen ana özinin nege jaqın turgan üçin 4-3 gün tast atıp qaytudun sawabı köp deydi. Bırak, elhamdülillah yeten bizler sol negizi bizim Kazakistan kajlarının 99% de baysak dürüst boladı.
90% ma Kuday bilet. Kebir jaftar qalıp jatır. Keyin günler kelib bizler yetin sol tangerten tasatıp qaytamız inşallah. Sonra bizlerin kimlerimiz tavuklarımız kalır. Ağayınlar, sizlerle bizden koylanmayıp, bizlerle buna jürgen jürüslerimiz bos deyip. Biz üyden şıkkandan basıp, üyge kayıtkanga şeyin, her bir dinimiz kırıp şıkkandan sağlıklar yazılıp yatır. Üstakanımız kadar. Üytkeni bizler Allah Ta'ların yolunda jürümüz. Kalıp olan karşılıklı Peygamber Aleyhisselam aytı bir kana sayılıp olup cennet dedi. Cennet'e kırı olmayı bulmaydı ağayınlar. O kıyınçlık bulur. Siz de firmaya akça verdiğiniz bol tüken sözü mü sol? Firmaya akçasını verdiğinizde o bol tüken sözü mü sol? Bu karşılık siz akçanızı veririz. Dininiz kıynalar. Dininiz kıynalar. Bu ibadet tüken cürekmen bulur birinci. Birinci cürekmen bulur. Sol akçanızı vermekten gezi siz. Hiçbir firmaya minnet kılıp vermem mi sana akça verip koydum dedim. Siz o akçanızı verin Allah'tan razı olsun. Sizge Allah Ta'ala onun orını toldurup koyat. Peygamber Aleyhisselam aytat, kim karşılık kılsa, onun karşılık kalıp olsa, onun hiçkaçan kedey olmaydı, hiçkimge muhtaç olmaydı. Allah Subhanahu wa Ta'ala, o Allah Ta'ala'nın yolunda sarpılgan akşanızın özünü orını toldurup koyat. Yeten ahirette o sarpılgan akşanız körgün kezinizde, ey Rabbim, men nege jıl sayın karşılıkka barmadım dep kalas. Nege men jıl sayın karşılıkka barmadım dep kalas. Birevler yıl sayın karşılıkka barsa adamlar aytat, mınau tek kana karşılıkka bara beredigin dep. Nege biz aytpaymız? Bir yılda 5 rет, 10 рет курортка барып жатып демалып жаткан адамдарды айтпаймыз. Олар курортка барган кезинде эгер бир ден саулыгы үчүн барса мени барсын. Канча адамдар бар, сол жака барып бусакылык жумуштар иштеп кайтып жаткан. Акчасын харамга сууруп жаткан. Олар туурусунда бир адам айтпайт. Мынау Өзбекстанда үлкен ғалым бар. Шейх Мухаммад Сад Мухаммад Юсуп деген. Алла улсун өмүрүн узак кылсын. Сол кисиге бир күнү осындай неде біз енді қазақтамыз ғой бір неде мешітте адамдарға уағыз қылады да оған деген сұрақ жауап болады сонда сұрақ жауапта сұрақ қойып жатыр мынау дейді молдаларға дейді ана тойда неке қиғанына жаназаны оқып бергеніне ақша берсек бола ма дейді әсіресе ол кісіден той турасында сұрайды тойда неке қиып бергеніне ақша берсек бола ма дейді сонда ол кісі айтады сендер дейді ана әртістерді әкеліп дейді миллион миллион доллар сұрап беріп жатсыңдар неге оны сұрамайсыңдар болады ма болмайды ма деп дейді ана әртістерге ақша беріп жатсыңдар шариғатта ол харам сол харам жерге бергеніңді болады ма болмайды ма сұрамайсыңдар бірақ бір молдаға сенің некеңді оқып бергеніне халал қылып бергеніне ол сенен сұрап жатқан жоқ сен өзің разы болып беріп жатсың және ол болады ма болмайды ма деп сұрайсың маған имамдар айтып жатыр разы беріп жатыр деп дейді мына сендердің имамдарың таксилік қылып күн көріп жатыр дейді имамдардың кейбіреулері таксилік қылып күн көріп жатыр ағайындар имамдардың кейбіреулері диханшылық қылып күн көріп жатыр ағайындар сол қауымның міндеті сол имамның өміріне қарау ол имамның тамағына қарау ол имамның бала шағасына қарау қауымның міндеті не үшін имам сіздердің балдарыңызды оқытып беру керек имам сіздердің балдарыңызды оқыту керек имам сіздердің жаназаңызды оқытып беру керек имам сіздердің некелеріңізді қиып беру керек имам сіздерге уағыз насихат қылу керек егер имам тек қана сонымен мәшғұл болатын болса қазіргі біздің қазақстандағы неше түрлі ағымдар болмайтын еді имам өзінің күнін көрумен әуре а содан кейін анау жігіттер имамнан сабақ аламайды да интернеттен сабақ алады интернеттен кімдер сабақ беріп жатыр кімдер сабақ беріп жатыр әртүрлі ағымдағы адамдар сабақ беріп жатыр бір күні осы жерде бір шәкірт келіп біздің қажыларға осы мединеде оқып жүрген бір шәкірт келіп қажыларға бірінші күні талап қылмаса фарыз талапты қылмаса қой сою уәжіп болады депті ағайындар қазақ десе өзімізге тиеді бірақ біздің қазақ халқына сен қой соясың десе жаны шығып кетейін дейді бір күні бір кісі анау ихрамның астынан түріс киюге болмайды түріс киіп алыпты